Теріс діни ағымдар азаматтарымызды адастырып, қоғамдық тұтастыққа қауіп төндіруде. Ата жолы діни ұйымы және оның ықтимал қауіптілігі назардан тыс қалмауы керек. Ата жолы оккульттік мистикалық ағымдағы ең алғаш рет 1997 жылы Ақ жол деген атаумен белгілі бола бастады. 2001 жылы коммерциялық ұйым ретінде тіркелді. Бұл ағым өз ішінен аққулар, сұңқарлар секілді бірнеше тармаққа бөлінеді. Ата жолы идеологиясы қатаң ислам іліміне, оккульттік мистикалық ілімдерге негізделген және діни бостандығы принциптерін жоққа шығарады. Олар қоғамдық және моральдық бақылауға шақырады және консервативті әдет-ғұрыптарды өз идеологияларына сай бұрмалап насихаттайды. Мысалы, Петропавлда жергілікті тұрғындардың киелі жерлерге саяхатын ұйымдастыруға қатысқан 46 жастағы қала тұрғыны Қазақстанда тыйым салынған ата жолы оккультизм мистикалық сектасына қатысқаны үшін кінәлі деп танылған. Экстремизмге қарсы күрес департаменті қызметкерлерінің айтуынша, ер адам өз үйінде адамдарды қабылдап, қасиетті су, адыраспан сияқты шөптермен денені тазарту, ата-баба аруағына нені бағыштап, емделуге уәде еткен. Мұның барлығы ата жолы сектанттарына тән әдістер. 2009 жылдан бастап Қазақстан Республикасының аумағында ата жолы ұйымының қызметіне ресми түрде тыйым салынған. Алайда салынған тыйымға қарамастан, бұл ұйым әртүрлі жамылғымен өз қызметін жалғастырып келеді. Соңғы уақытта түрлі секталар мен жалған діни бірлестіктер арам ниетін жасыру мақсатында өздерін қоғамдық ұйым не болмаса жауапкершілігі шектеулі серіктестік ретінде таныстыруда. Ел азаматтары қырағылық танытып, жалған діни ағымдардың алдап арбауына түсіп қалмауы қажет.